мен сәттілік тілегім келеді. 31 мамыр күні еліміздің барлық қалаларында, ауылдарында және елді мекендерінде бір уақытта есте сақтау мемориалында гүл қоюмен және бір минуттық үнсіздікпен өткізілетін саяси қуғын сүргін құрбандарын есте сақтау жалпыұлттық күні қаламыздың қалалық зиратында да аталып өтілді. Қаламызда саяси қуғын-сүргін құрбандарына арнап ескерткіш орнатылғаннан бері жыл сайын бұл жерде саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алып, Құран бағыштап, рухтарына тағзым етіліп келеді. Ал жақында өткен аталған сол саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу шарасына Бақтияр Мәкен бастаған бір топ аға буын өкілдері, облыстық ішкі саясат басқармасының қызметкерлері, саяси партиялар қалалық зиратта саяси қуғын-сүргін құрбандарына арнайы келіп, репрессия боздақтарына қойылған ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Сонымен қатар Құран бағышталып, бір минуттық үнсіздік жарияланды. Біз жыл сайын 31 мамыр күні жүрегімізге қалыптасып, ойларымызға ой салып, ғасырдан ғасырға ой салып, сол қатыгез саяси қуғын сүрген азаматтардың еске алу күніне жиналып отырмыз. 1997 жылы мемлекет басшысы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жарлығымен осы күн 31 мамыр бекітілді. Әрине, еңкеген сәбиден, еңбектеген сәбиден, еңкеген қариядан, нәзік жанды әйел азаматтан барлығы сол қайғылы оқиғаны мойнынан кешіп, сол қаратагес қара түнді күз жамылғанда жіппен үзгендей өздерінің өмірлерін соған сүріп алдарынан салды. 1932-37 жылдары сол уақыттағы біздің қазақ еліндегі 9957 лагерлер орналасқан. Сол лагерлерде бүкіл Совет одағының азаматтары өздерінің қатыгез күндерін кешті. Бұл біздің жүрегімізде, мәңгілік есімізде. 3 миллионнан астам адамдар соған жүктеліп, 650 мыңнан астам адам ату жазасына берілді. Бұның бәрі оқиға, бұл өшпес тарих. Сол тарихтың бейнесіне жазылған көптеген деректер әлі дейін шықпаған. Әрине, әділсіздік өз көрінісіне шығады. Күндердің күнінде жазылмаған деректер шықпаған, жойылып біткен мағлұматтардың бәрі болашақта шығар. Бірақ бүгін міне сол саяси құғынға сүрінген азаматтар алаш деп өздерінің жүрегіне қол жүзіп, елінің тәуелсіздігіне, азаматтық борышына, халықтың әділсіздікке күресуіне өздерінің аянбай еңбектер үшін қаза тапты. Сондықтан да біз мына болашақ ұрпақ, әр азамат жыл сайын сол қатыгез жазаға ұшыраған азаматтарды
қайтыс болған ағаларымызды, апаларымыз бен аналарымызды мәңгі жүректерімізге сақтап, мәңгі естелікте ойымызда жүреді. Я не один год занимался в архивах КНБ, как Уральска, Атырау, Ақтау, Актюбинска, изучая эти материалы. Мен тек бір жыл емес, бірнеше жыл қатарынан Орал, Атырау, Ақтау және Ақтөбе қалаларының ұлттық қауіпсіздік комитетінің мұрағаттарында алаш ұлдарына қатысты материалдарды игеріп жұмыстандым. Кеңес дәуірінде 40 миллионға жуық адам репрессияға ұшыраған болатын. 1937-38 жылдары сол зұламат күндерді қайта санаға оралтып, саяси қуғын-сүрін құрбандарын еске алу күні болып тарихта қалды. Орал қаласының ұлттық қауіпсіздік комитетінің мұрағатында жұмыстана жүріп, Орал қаласында мыңға жуық адам атылған, сол жылдардың құжаттарын оқығанымда санаға сансыз ойлар да келіп, түсінбестіктің шырмауына түсіргені де бар. Өйткені мен зерттеген әр құжаттың хаттамалары өте ұқсас болып шықты. Шындық үшін шырылдап, теңдік үшін күрескен қазақ боздақтары 1937 жылы өлкеміз бойынша 853 адам қуғынға ұшырап, 335 адам атылған екен. Зұлмат жылдардың қиыншылығы туралы сол кездегі қуғын сүргін көрген азаматтардың ұрпақтары сөз сөйлеп, келешек ұрпаққа бейбіт өмірдің қаншалықты қиыншылықпен келгенін тәуелсіз жас Қазақстан елінің әлемдегі бірден-бір бейбітшілікті жақтаушы, ұлттар достығын ту етуші мемлекет екенін атап өтті. Бабаларымыз бар, сол сияқты жоғарыда ағаларымыз айтқандай, елбасымыздың осындай бүгінгі күнді мағыналы күн болып, біздің осы елімізде, біздің Орал қаласында, яғни әр жыл сайын белгілі бір үлкен бір еске алу күніне айналды. Алла тағала осы құрбандыққа ұшыраған саяси бабаларымыздың біз осы бүкіл облыс мұсылмандар атынан иманын сәлемет етсін дей отыра, рұқсат болса бәріміз басылып бір аят оқып батамызды берейік. Бүгінгі күні репрессия құрбандарының басым көпшілігі ақталғанымен олардың жан жарасы әлі жазыла қойған жоқ және жазылмақта емес. Сондықтан да ұлтын сүйген кешегі арыстардың тұлғасы уақыт өткен сайын ірілене түспек. Олардың өшпес еңбектері ұрпақтан ұрпаққа теңдесі жоқ құнды жәдігер болып қала бермек. Бүгін 31 мамыр саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күніне барша жұрт болып жиналып, олардың рухтарына тағы мәрте тағзым етуге келіп отырмыз. Қазір әрине басқа заман, көп нәрсе өзгерді. Заман ағымымен көп нәрсе өзгереді де, бірақ еліміздің тыныштығы мәңгі жасай беретініне мен сенемін. Елімізге орнаған осы бейбітшілік таңы елді билеп отырған елбасымыздың арқасы. Ал ендігі кезек ақпараттық технология қарыштап дамыған дәуірде ел жастарының оқу білімді уақытымен игеріп, саналы да ақылды азамат болып қалыптасуы. Елбасымыз, біздің мақсатымыз жау іздеу емес, болған қасіретті ұмытпау. Біздек шындықты білгіміз келеді. Шындықты білу арқылы тап сондай нәубет қайталанбас үшін не істеу керек екенін білеміз деген болатын. Осының бәрі бізге өткеннің ауыр сабақтарын сараптай отырып, адамзаттың бүгінгі және болашақтағы тарихында осындай зұлматты болдырмауды міндеттейді. Сондықтан біз үшін азат, тәуелсіз Қазақстанның әрбір азаматы үшін оларды еске алу және есте сақтау қасиетті парызымыз болып қала бермек.